елімізде кедейлер саны көбейіп жатыр халықтың 5 пайызы төменгі жалақыға жан бағуда ал туристер бір сәтте байтып тастат, көшпенділер ойындарын тамашалауға келгендер қонақ үйге ішіп жеміне көрікті жерлерді аралауға 15 миллион ақш долларын жұмсаған осы және өзгеде ақпараттар экономика топтамасында қайырлы кеш эфирде экономика студияда мен үсінде тұралбек елімізде бір миллион тұрғын ең төменгі табыспен өлтуде. кедейліктің ең жоғары шегі түркістан облысында тіркелді шамамен 9 пайызды құрайды яғни 188.500 адам төменгі жалақыға жан бағуда жетісу облысында 54.000, абай облысында 46500 адам кедейліктің күйін кешуде қарағанды облысында 33.000, атырау облысында 21.000 азамат таршылықтың тауқыметін тартып жүр бұдан кейінгі орынға астана жайғасқан елорда тұрғындарының 48.000-ы кедейліктің шегінде өмір сүреді былтыр бұл көрсеткіш 37%-ке процентке аз болған Елімізде құрылыс көлемі 8 бүтін онан 8 процентке артты. Әсіресе 18 өңірде қарқынды жүріп жатыр. Сыр елінде 42, Шығыз Қазақстанда 37, қарағандыда 34, Астанада 41 және Шымкентте 26 процентке артты. Еліміздегі мұндай жобалардың 88 пайызын жеке құрылыс ұйымдары 11 ын шетелдік және 0,5 ын мемлекеттік орғындар орындаған. 8 айда 23 мүмін анастам жаңа ғимарат бой көтерді, сонда 93 пәтер салында дүниежүзілік көшпенділер ойындарын тамашалау үшін елімізге 600 жүз мыңға жуық турист ат басын бұрған оның 68 сегіз мыңы халықаралық әуежайлар арқылы қалғаны авто және пойызбен жеткен қонақтардың 8 мыңы қытайдан алты мыңнан астамы үндістаннан 4 мыңы германиядан келді олар қонақ үйде тұрақтауға көлікке тамақтануға 15 миллион доллар жұмсаған әрбір туристің орташа шығыны мың жарым доллар шамасында болды келушілер ел экономикасына қосымша 625 мың доллар қосты дейді мамандар Валюта бағамына тоқталайық, қор көк қағаз 481 тенгеден саудалануда. Евро 537 тенге, көршел валютасы 5 тенге, 18 тенгеден сатылуда. Мендегі бар ақпарат осы, келесі кездескенше аман сау болыңыздар.